тұлғаны әлеуметтік қалыптастыру. Бұл лекцияның аясында біз адамның әлеуметтік дамуының ерекшеліктеріне және адамның жас кезеңдеріне қарай әлеуметтендіру ерекшеліктеріне тоқталатын боламыз. Адамның әлеуметтік дамуының ерекшеліктері. Тұлғаның құрылымының үш элементі ол, мен және олардың жоғарғы супер-эго түрінде қарастырылатын Зигмунд Фрейдтің тұжырымдамасын бөліп айтуымызға болады. Адамның әлеуметтік дамуының ерекшеліктеріне келетін болсақ, Парсонс бойынша өмір сүру үшін жүйе осы төрт функцияны орындау керек екен. Ол бірінші бейімделу, мақсатқа жету, интеграция және латенттік. Енді осыларға жеке-жеке тоқталатын болсақ, бейімделу. Жүйе сыртқы жағдаяттық талаптарға сай болуы тиіс. Ол қоршаған ортаға үйреніп, қоршаған ортаны өзінің қажеттіліктеріне сай бейімдеу қажет. Мақсатқа жету. Жүйе өзінің негізгі мақсаттарын анықтап, және оған қол жеткізе білуі керек. Келесі интеграция. Жүйе өзінің қоғамдық бөліктерінің өзара байланысын реттеуі тиіс. Ол сондай-ақ басқа үш функционалдық императив арасында қарым-қатынасты басқарады. Латенттік, яғни үлгіні қолдау. Жүйе жеке адамдардың мотивациясында, сонымен қатар оларды жасап қолдап отыратын мәдени модельдерінде бағыттап, қолдап отыруы қажет. Адамның жас кезеңдеріне қарай әлеуметтендіру ерекшеліктері. Әлеуметтендіруді бірінші және екінші әлеуметтендіру деп бөлу қабылданған. Бірінші әлеуметтендіру отбасының, туған туыстардың, достардың, құрдастардың, оқу және еңбек ұжымдарының, тәрбиешілердің, ұстаздардың, оқудағы, қызметтегі, жұмыстағы тікелей басшылардың және де тағы да басқа тұлғалардың тікелей ықпал жасауын айтамыз. Екінші, әлеуметтендірудің агенттері мемлекет және оның органдарының, кәсіпорындардың, жоғарғы оқу орындарының, яғни балабақшалардың, радио, теледидар, әлеуметтік жерлер және де басқа басшылар және ресми өкілдер болып табылады. Енді әлеуметтендіру процесіне келетін болсақ, бұл балалық шақты, жасөспірім кезеңін, есейген шақты және қартайған шақты біріктіреді екен. Балалық сатыдағы әлеуметтендіру тәсілдері. Яғни, балалық сатыдағы әлеуметтендіру тәсілі мен құралдары оншалықты көп емес, соның бірі имитация. Яғни, балалық шақта, отбасында, тәрбие барысында, немесе балабақшада, немесе мектепке дейінгі шақта бала айналасындағы үлкендерге қатты еліктейді, олардың қимыл қозғалыстарын, мінез құлықтарын, дауыс ырғағын имитация жасайды. Жасөспірім кезек күрделі, өтпелі, қиын, тұрақсыз деп саналатын өмір кезеңдерінде жасөспірімдер мен жас адамдар бір шарма кең білім алады, өзінің тұлғалық іргетасын қалауды және дүниетанымды қалыптастыруды аяқтайды, өзінің өмірдегі орны мен рөлін жақын адамдар арқылы негізінен пайымдайтын болады. Ал енді тұлға кемел жасқа жетіп, есейген шағында белсенділік артады. Мұнда әркім өз қалауынша жеке өміріне және сыртқы жағдайларға сәйкестендіре бастайды. Индивид экономикалық, әлеуметтік және моральдық психологиялық тұрғыдан тәуелсіздік алады, яғни саяси жағдан, дербестік жағдан пісіп жетіледі. Сонымен осы лекцияны қорытындылай келе, кез келген тұлға қоғамдық орындарда өзінің жас кезеңдеріне сай әлеуметтендіру кезеңдерінен өтеді. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет.